Армысыздар, құрметті көрермен, басты ақпараттық арнада жаңалықтар, студияда Динара Кунафина. Солтүстік Қазақстан облысында жаңбырдан егін ораға кеш басталды. Осы апта күн райы ашық болып, диқандар жаппай далаға шықты. Биыл өңірде 4,5 миллион гектар жерге дән себілген. Күзгі дала жұмыстарына үкіметтен 60 мың тоннаға жуық арзандатылған жанар жағармай берілді. Биылғы жиын терім жайлы аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы айтып берсін. Биыл дихандар қауымын арам шөп алаңдатып тұр. Жауын шашыннан егістік алқаптарын өсімдік басып кеткен, дегенмен астық шығымдылығы жаман емес. Мысалы, мына жерлер гектарынан 25 центнер бидай береді, дейді шаруа Максим Иванов. Ал рапс 30 центнерден асады. По всем культурам вообще у нас. Орақ науқаны белгіленген кестеден 10 күнге кешігіп жүріп жатыр. Оның үстіне жаздың ыстық күндері аз болды. Сондықтан кейбір дақылдар кеш пісіп жетілді. Енді оларға арнайы агрошаралар қолданылады. Өңірде 50-ге жуық элеватор бар. Жиналған астықты кептіріп сақтауға үкіметтен арзандатылған бағамен жанар жағармай қарастырылған. Одан бөлек биыл бірінші рет сұйытылған газ берілді, дейді ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы Мейрам Меңдібаев. Тағы да мынау жиженный газ бірінші рет осы жылы тоже заявка қабылдады. Оны қазір операторлардың бәрін определять етеміз. И содан кейін мынау 40-тың басында оны таратуға жұмыс жүргізіледі. Әзірге диқандар 187 мың тонна астық бастырды. Әр гектардан 16 центнерден бидай жиналып жатыр. Күзгі ораққа 7 мыңнан аса комбайн жұмылдырылған. Ендігі міндет әр ашық күнді мейлінше пайдаланып, ырыс дәнін ысырапсыз жинап алу, дейді шаруалар. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, Петропавл, 24 KZ. Қызылордалық Марат Төлепбаев өзі тұратын көп қабатты үй ауласын жасыл желекке айналдырды. Әскери саладан зейнетке шыққан ол, сирек кездесетін сәндік тал мен өсімдікті баптап отыр. Қоршаған ортаны көгалдандыру арқылы жастарға үлгі көрсету парызым деп санаған қала тұрғынымен әріптесім Нұрлан Жақыпбеков кездесті. Марат Төлепбаев тұратын көпқабатты үйдің ауласы шағын баққа айналған. Үйдің кіреберісінде ондаған жеміс талы жайқалып тұр. Мұнан бөлек шаған, павлония, катальпа секілде оннан астам ағаш түрі жесіндіріліп күтімге алынған. Сонымен қатар түрлі түсті гүлдің де алуан түрі бар. Қызылордаға талдар шықпайды, дейді. Бойлар өспейді. Сияқты әңгімелер жетістейтінмін. Жоқ, қазір мына 6-5 жылда өзім осымен айналып жүрмін. Екі нәрсенің барлығы шығып жатыр, тек қана күтім керек. Алматы, Шымкент қалаларына барсақ, соны көзіміз тоймай мықтап келеміз ғой. Ой, бәрі жасыл желек, жап жасыл деп. Енді қазір мен өзімнің көзім жетті, ондай жасыл желекті жасау біздің де қолымыздан келеді екен. Ауладағы сәндік ағаштың кейбірі Сыр өңірінде сирек кездеседі. Мәселен, павлония ағашының жапырағы 1 метрге дейін үлкейеді екен. Биіктігі 20 метрден асады. Бағбанның айтуынша, жералмұрт деп аталатын гүлдің емдік қасиеті бар. Биіктігі 2,5 метрге дейін жететін бұл өсімдік қант диабеті мен қан қысымына шалдыққан жандар үшін пайдалы. Барада ештеңе де жоқ тұғын, мен көшіп келген кезде мынада шаңылағы шығып жататын тұғын. Міне 5-6 жылда мына көріп тұрсыздар ғой Мараттың еңбегін. Осы кісінің еңбегі. Осы мына ағаштарды баптап, азандатып тұрып, суарып, кешке суарып, оңай жұмыс емес әрине көгалдандыру дегенде. Бірақ еңбегінің жемісін жеп отырмын. Бәріміз де ырзамыз бұл кісіге. Рахмет айтамыз. Қызылордада Марат Төлепбаев секілді ауласын абаттандырған тұрғындарды ынталандыру мақсатында жыл сайын үлгілі аула байқауы өтеді. Әрімен сәні келіскен аулаларға ойын алаңдары сыйға тартылады. Енді қазіргі таңда бізде қала бойынша 25 аулада ойын алаңдары қайта жаңғыртылуда. 25. Одан қосымша жаңа айтып өткен тағы да 3 аулаға не қылып осы бірінші жаңа екінші жеңімпаздарға сонымен соны есептегенде 28 аула уже жөнделеді. Ну енді қала бойынша бізде 224 аула бар. 224 аула бар. Соның енді қазір таңда осы соңғы 3 жылдың ішінде почти 50-ге жуық аула жөндеу жасалып тұр. Зейнетке шыққаннан кейін жастарға үлгі болар іс жасап, тұрғылықты мекенді көркейтуге үлес қосып жүрген Марат Төлепбаев аталған байқауға қатысып жатыр. Жеңімпаздар 42 айында қала күніне арналған салтанатта марапатталады. Ең басты жеңіс жап жасыл болып, жанға жайлы жайқалып тұрған аула емес пе?
Нұрлан Жақпеков, Ахан Алиев, Айтмұхамед Байділдаев, Қызылорда 24 кезет. Қазақстандық делегация оңтүстік Кореяда өтіп жатқан 37-ші халықаралық геологиялық конгреске қатысты. Бұл сандағы форум әлемнің түкпір-түкпірінен 7000-ға жуық геологтар мен сарапшылардың басын қосты. Конгресс 4 жылда бір өтетіндіктен оны геологиялық олимпиада деп атайды. Форум аясында 3000-нан астам ғылыми баяндама оқылып, 200 көрме ұйымдастырылды. Қазақстан ұлттық геологиялық қызметінің басшысы Ерлан Ғалиевтің айтуынша, отандық компаниялар Пусанға өздерінің минералдық шикізаттық базасы мен өндірісін көрсету, сондай-ақ геология саласындағы жетістіктері туралы айту үшін келген. Вторая цель – это послушать. Екінші бір мақсатымыз тыңдау. Өйткені осында геодинамикалық модельдеу бойынша бірнеше қызықты дәрістер өтіп жатыр. Біз қашықтан зондтау арқылы Қазақстанның бүкіл аумағын қамти аламыз. Бұл ақпаратты жалпыға қол жетімді етіп, Канадада, Австралияда, немесе Жапонияда, Кореяда мамандар осы ақпаратты қарап серіктестеріне береді. Серіктес бізге келіп, Қазақстанда өндіріс ашады. Мынау біздің геология қазір бір орында тұрмайды. Күнделікті өзгеріп отыр. Мысалға, былтырғы геофизикалық технологиялар ол ескі оқ болды. Осы жылы жаңалар пайда болды. Үлкен каналдарын үлкейтіп атыр. Яғни, ол бұрын мысалға геофизикада погрешность дейді ғой. Мысалға 10-15 метр болса, қазір одан да азайтты екесе. АКШ-тың үздік жоғарғы оқу орны саналатын Иллинойс университеті Қазақстанда филиалын ашуы мүмкін. Бұл туралы университет басшысы Роберт Джонс қазақстандық дипломаттармен кездесуде мәлімдеді. Қазақстанның АКШ-тағы елшісі Ержан Ашықбаев университет басшысын білім саласы бойынша ынтымақтастықты тереңдетуге шақырып, Қазақстанда оқу орнының филиалын ашуды ұсынды. Джонс өз кезегінде ұсынысқа қарсы еместігін және серіктестік орнатуға дайын екенін жеткізді. Айта кетейік, Иллинойс университетінің инженерлік техникалық білім беруде әлеуеті жоғары. Біз өзіміздің жаһандық қатысымызды кеңейту үшін басқа елдерде де бірнеше келісімді қарастырудамыз. Мақсатымыз әлемнің маңызды стратегиялық аймақтарында өз позициямызды нығайту. Жоспарларымыздың бір бөлігі жаңа мүмкіндіктер мен стратегияларды зерттеуді қамтиды. Мен өзімді глобалист адам ретінде санаймын, бірақ ол аймақты әлі көрмедім. Сондықтан әрдайым біздің жаһандық командаға қосылуға шақырамыз. Қытайлықтар айдан су шығару тәсілін ойлап тапты. Ғалымдар жер серігінен жеткізілген топырақты зерттеу кезінде құрамында сутегінің мол мөлшері барын анықтаған. Қытай ғылым академиясының зерттеушілері айдан алынған 1 тонна минералдан 50 литрге дейін су шығаруға болатынын айтады. Ол үшін айдың топырағын 1000 градустан жоғары температурада қыздырған элементтердің химиялық өзара әрекеттесуі нәтижесінде бу бөлінген. Қазір инновациялық әдістің қыр-сыры жетілдіріліп жатыр. Бұл амал келешекте ай бетіне зерттеу станциясын салу кезінде пайдаланылады. Бұл тәсілді ай бетінде пайдалануға болады. Ол үшін күннің сәулесін френель линзасы арқылы күшейтеміз. Айдың топырағын 1500 градусқа дейін қыздырғанда еріп, одан су бөлінеді. Ал суды электролиздеу арқылы оттегі мен сутегі алынады. Оттегі айда ұзақ уақыт тұрақтауға мүмкіндік береді. Ал сутегі энергия көзі. Одан бөлік қыздырылған ай топырағы темір мен керамикалық шыныға айналады. Оны айда зерттеу базасының құрылысына пайдалануға болады. Ресейдің Түмен облысында жергілікті қазақтардың құрылтайы өтті. Амутинская ауданында Ақшанқан киіз үйлер тігіліп, 11 елді мекеннен делегация жиналды. Сыртта жүрген қандастар осылай жыл сайын бас қосып тұрып, игі дәстүрге айналдырған. Биылда олар бір-бірімен қауышып, мәз-мейрам болды. Мерекеде ат спортынан түрлі сайыстар өтті. Жорға жарысы, атарбамен жарыс ұйымдастырылып, бәйге берілді. Балуандар боз кілемде белдесіп, жиналған жұрт бір-бірімен арқан тартысып, білек күшін сынағандар қол күрестіріп, гір тасын көтерді. Жалпы Түмен облысында 20 мыңнан аса қандасымыз тұрады. Облыстың түкпір-түкпірінен жиналып көріскенімізге қуаныштымыз. Бұл ұлттық дәстүр ұрпақтан ұрпаққа сақталады деп үміттенеміз. Абат районының маңайында жанында қазақтың салт дәстүрін келе жатқан ұрпақтарымызға әрқашанда айтып сақтап жүреміз. Қазақтың салт дәстүрлері өте бай. Өзбекстанда шығыс әуендері халықаралық музыка фестивалі өтті. Байқау 5 жылдық үзілістен кейін қайта шымылдығын түрген. Оған әлемнің 80-ге тарта мемлекетінен мәдениет майталмандары жиналып, бірнеше ән жанры бойынша сынға түсті. Ұзын саны 400-дей өнерпаз қатысқан фестиваль жайлы осы елдегі тілшіміз Рауан Мыңбаев әңгімелейді.
Өзбекстан, Самарқанд, Регистан және әлем өнерпаздарын бір жерге тоғыстырған сахна өнер атаулы салтанат құрған мекен. Бұл күндері шахар шығыс әуендерімен құдды тербеліп тұрғандай, ашық аспан астындағы сахнада сол әсерді еселей түскен. Шахар 30 жылға жуық тарихы бар музыкалық фестивальмен қайта қауышып отыр. Оны жергілікті жұрт қана емес, шетелдіктер де асыға күткен. Тек шығыс халықтарына тән әуезді әуен, ырғақты би, әсерлі қойылым. Биыл 13-ші мәрте ұйымдастырылған музыка фестивалі түрлі ұлт пен ұлыстың бай мәдени мұрасын ұштастырып қана қоймай, өнер иелерінің өзіндік мерекесіне айналды. 80-ге тарта мемлекет өкілі қатысқан сайыс дәстүрлі һәм заманауи ән жанрлары бойынша өтті. Бұл фестиваль аясында ұйымдастырылған әрбір іс-шара меймандарға жақсы әсер қалдырады деген ойдамын. Оның ауқымы уақыт өткен сайын кеңейіп, дүниежүзі халықтарын рухани тұрғыда біріктіретін тамаша ән мерекесі ретінде таныла бастағандай. Біз осы арқылы қонақжайлық қасиетімізді де көрсеткіміз келеді. Алғаш рет 1997 жылы өткен байқауға 30-дан аса елдің өкілі қатысқаны. Сол жолы Қазақстан атынан сынға түскен танымал әнші Рамазан Стамғазиев жүлде еншілеген еді. Кейін оның жеңіс жолын 2015 жылы Біржан Бәзілжанов жалғады. Биыл да фестивальге қатысқан қазақстандық өнерпаздар олжасыз қалмады. Оралдық Атамекен этнофольклорлық ансамблі ірі ән байқауында екінші орын иеленді. Бұл 97 жылдан бері өткізіп жатқан байқау болғаннан кейін де 97 жылы Рамазан ағамыз ғана орын алыпты. Содан кейін мына ауқымын көріп өзімізді кішкене жауапкершілікті сезініп жатырмыз. Көп болған жоқ, құрылғанына Атамекен этнофольклорлық ансамблі. Оған дейін де Еуропаның біраз елдерін шарлап келдік. Мұндай деңгейдегі іс-шара Өзбекстанның мәдени мұра ескерткіштерін танытуға да сеп. Осы арқылы көршіміз туристік әлеуетін жаңа қырынан көрсетпек. Қатысушылар бірнеше күн бойы Регистан алаңын саз аспаптарының сиқырлы сазына бөледі. Олардың өнерін кәсіби мамандар бағалады. Жеңімпаз бен жүлдегерлерге қомақты сыйақы табысталды. Рауан Мыңбаев, 24 кезет, Өзбекстаннан. Дүниежүзілік көшпенділер ойындары үшін Әзербайжанның 5 жылдан бері жабық тұрған кеден қақпасы ашылды. Астанада өтетін дүбірлі додаға Анкарадан керуен автобуспен шыққан Бурак пен Изил Дуран және олардың 2 жасар ұлы Гүнештің өтуіне Қазақстан мен Түркияның жоғарғы лауазымдары қолғабыс жасап арнайы рұқсат шығарған. Кеден қақпасы коронавирус пандемиясынан бері жабық тұрған. Дәл қазір жиһанкездер Бакуден Ақтау портына кемемен келе жатыр. Айта кеткен жөн, дурандар 12 тамыз күні Анкарадан шыққан 1982 жылғы автобуста жиһанкездер жайлы етіп қайта жасаған. Ішінде туристер үшін керектің бәрі бар көлікті көшпенді деп атапты. Жалпы Идил мен Бурак 9 айдан бері осы автобуспен Түркияны аралаған. Идил психолог, ал Бурак ағаш ұстасы. Кемеге міндік. Каспий теңізі арқылы Әзербайжаннан Қазақстанға өтеміз. Жолға шамамен 12-13 сағат кетеді. Мынаны жалпы Қазақстан, Түркия мен Әзербайжан үкіметтері біздің дүниежүзілік көшпенділер ойындарына жетуіміз үшін түрк әлемінің бір екенін көрсетіп, 5 жылдан бері ешкімнің өтпеген қақпасынан өту үшін арнайы рұқсат алды. Бұл мен үшін тарихи оқиға. Өйткені Түркияға жарты ғасыр бұрын көшкен қырғыз анам мен татар әкеден туған біздер үшін мұның қаншалықты маңызды екенін айтып жеткізе алмаймын. Жұбайым түркиялық. Ата жұртымыз бізге қолдау көрсетті деп айтудың өзі оған зор бақыт. Шамамен 3000 шақырымдай жол қалды. Бірақ бүгінгі тарихи оқиғадан кейін әлемді шарлауға толығымен дайынмын. Әзірге айтарымыз осы. Келесі эфирде кездескенше.